Қазақстанда ғашықтар күні белгілі бір күнге тұрақтамай келеді. Әулие Валентин мен Қозы көрпеші Баян Сұлу тартысында кімнің жеңетінін ешкім білмейді. Бүгін біз айтатын мереке 15 сәуір ұлттық ғашықтар күні. Бұл ресми мереке болмағанымен жастар арасында кейінгі жылдары кең танылған. Мереке қазақ лирой постық жырының кейіптері Қозы көрпеш пен Баян Сұлудың құрметіне арналған. Әулие Валентин күнінің тарихы жайлы іздесеңіз ақпараттар ағыла келеді. Ал Қозы мен Баян күнін тойлауды кім және қашан ұсынғанын, жалпы тарихын білесіз бе? Еліміздің болмысы мен салт-дәстүріне ұшырап, Әулие Валентин күнінің орнына Қозы мен Баян күнін атап өтуді алғаш рет 1999 жылы қоғам және мемлекет қайраткері Дархан Мыңбай ұсынған екен. Араға 12 жыл салып, 15 сәуір ұлттық ғашықтар күні деген атаумен тойлана бастайды. 15 сәуір ұлттық ғашықтар күні, бірақ көшеде дәл Валентин күніндегідей ғашығына асыққан жандарды кездестіре алмайсыз. Десек те Валентин күнін тойламай, Қозы көрпеш Баян Сұлу мерекесін асыға күтетін жастар да бар екен. Тақырыпқа қатысты пікірлер екіге бөлініп отыр, бірге көрейік. 14 ақпан бұл христиандардың мейрамы, мұсылманның емес. Бұрыннан 14 февраль тойлаймыз. Сол күн біз үшін ғашықтар күні. Аталған тақырыпқа орай қоғамда талас та, тартыс та көп. Солардың біразын өздеріңізге ұсынбақпыз. Қоғам белсенділері мен әлеуметтік желі қолданушыларының ғашықтар күніне қатысты пікірлерінің сізге де ой салары анық. Ал бұл күнді атап өту өтпеу сіздің еркіңізде. 15 сәуір Қозы көрпеш Баян Сұлу күні. Бұл мереке ресми түрде тіркелмегенмен қазақтар жастары үшін ғашықтар күні болып дәстүрлі түрде аталып өтілуде. Ғашықтар күні, оттау байнағыз. Қозы мен Баян қосылалмаған және ерте өткен ғашықтар. Онда несіне күн белгілейсін оларға? Менің ғашықтығым бір күнге неге байлануы керек? Ұқпаймын. Ғашықтар күні мерекесі құтты болсын. Ең бастысы жан жарым аман болсын. Осы мерекеде отбасы адамдары бір-біріне рахмет айту керек сияқты. Қалай ойлайсыздар? Махаббат пен сана бір-бірін тыңдамайды, әрқайсысы тек өз дегенім ғана болсын дейді. Сіздерге санасы биік абзал жандардың махаббаты берсін.